Атырауда бір көше енді Сопығали Құрманбаевтың атымен аталады. Қан майданда от кешкен жауынгер көзі тірі болғанда биыл 100-ге толар еді. Жалпы атыраулықтар өңірде 300-ден аса көшеге соғыс ардагерлерінің есімін берген. Кішкентай Исман Нұр атасы Сопығалиді тек альбомдағы ақ-қара түсті фотолардан ғана көрді. Ал оның ерлік істері туралы немересі Азамат Құрманбаев әркез айтып отырады. Қазіргі таңда атамызға тірі болса 100-ге келер еді. Атамыздың осындай Ұлы Отан соғысына қатысқанына 75 жыл орай болды. Қазіргі таңда сол атамыз үшін өте қатты қуанамыз, еске алып тұрамыз. Қызымның көрсетіп жатқан атамыздың тек мақтан тұтамыз атамыз. Сопығали Құрманбаев 1942 жылы майданға өзі сұранып аттанған. 63-ші гвардиялық әскер құрамында Сталинградты қорғады. Байланысшы ретінде Донбасты да азат етуге атсалысты. Украина үшін болған шайқастардың бірінде ауыр жараланады. Ұрыстағы ерліктері үшін лейтенант Құрманбаев орден медальдармен марапатталды. Соғыстан кейін ұстаздық етіп, қоғамдық істерге белсене араласты. Депутат, мектеп директоры болып қызмет атқарды. Жеңістің 50 жылдығына 3 қалғанда, яғни 1992 жылы қайтыс болды. Атыраудағы көшелердің біріне Сопығали Құрманбаев есімі берілді. Жалпы аймақта сұрапыл соғыс куәгерлерінің есімімен аталатын 300-ден аса көше бар. Олардың ерлік істері ел жадынан өшпек емес. Талғат Серікқалиұлы, Гүлмира Сутубаева, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, Атырау, Хабар 24.